сіздер ма оқырмандар менің сабағыма қош келдіңіздер алдымен каналыма тіркеліп лайк басып комментарий жаза отырыңыздар бүгінгі сабақ қазақ тілі бесінші сынып 55 бесінші сабақ су көліктері бірінші мәтінді оқып ат қойыңдар мәтін мазмұны негізінде сұрақтар құрастырыңдар қайық көліктің ең ескі түрі ертедегі қайықтан ағаштар жасалып айналмалы ескектің көмегімен жүретін болған ежелгі мысырлықтар шамамен бес мың жыл бұрын өзенде теңіздерде жүзу үшін желкенді пайдаланатын болған қытайда жүк тасымалдау үшін желдеткіш тәрізді желкен түрі қолданылған бүгінде кемелер сауда саттық жасау үшін және құрылыс әскери ә, мақсаттағы заттарды адамдарды тауарларды нәрселерді тасымалдау үшін Құр. таптырмайтын көлік болып тұр су көліктерінің тұрағы айлақтар мен теңіздің порттары яғни кемелерге арналған теңіз маршруттар болады олар айлақтарға жәң кесте бойынша келіп кетіп тұрады кеменің әр түрі болады олар қызметтеріне қарай авиатасымалдаушы жүк кемесі контейнерлік кеме сал кеме күзетші кеме суасты қанаты бар кеме реактивті қозғалтқыш орнатылған суасты кемесі және мина тазартушы кемелер болса сонымен қатар мұхит лайнері жолаушылар кемесі желкенді кеме сүңгуір кеме зерттеу жұмыстарына арналған кеме болып төрт түрге бөлінеді осылардың қай қайсысында болмасын суда көріп қалуымыз мүмкін енді бірінші сұрақ кеменің қандай түрлері бар екінші қалай ойлайсыңдар неліктен біздің елімізде су көліктері көп пайдаланылмайды енді сұрақтарға жауап беретін болсақ бірінші тапсырмада әңгіменің басында мәтінге ат қой деді еліміздегі су көліктері деген ат қоямыз ал кеменің түрлері бірінші сұрақтың жауабы авиатасымалдаушы жүк кемесі жолаушылар кемесі желкенді кеме мина тазартушы кеме контейнерлі кеме сал кеме күзетші кеме суасты қанаты бар кеме және тағы басқалар ал екінші сұрақтың жауабы қалай ойлайсыңдар неліктен біздің елде су көліктері көп пайдаланылмайды яғни себебі біздің елімізде ешқандай теңіз немесе мұхит жоқ және оларға шығатын жол да жоқ сондықтан елімізде су көліктерін көп пайдаланбайды екінші тапсырма ақтау теңіз сауда портын кеңейту бейнежазбасын тамашалап өз сөздерімен айтып беріңдер яғни бұл сұрақтың жауабы иран түркия ресей және әзірбайжан бағытында шығыстан батысқа солтүстіктен оңтүстікке және кері қарай жылына 12 ай және тәулігіне 24 сағат жүк тасмалын қамтамасыз етуге мүмкіндік береді үшінші тапсырма ақтау порты және ондағы су көлігінің түрлері туралы зерттеу жұмысын дайындап топ алдында қорғаңдар яғни үлгі еліміз өз портын жаңадан құрды онда қазіргі заманғы танкерлер өздігінен жүретін бар жаларымыз жарғыш боксерлер бар елдің басты теңіз қақпасы қатпайтын ақтау сауда порты яғни осы үлгіге қарап орындаймыз ақтау қаласындағы порттан кемелер каспий теңізі арқылы астраханға одан етіл дон каналы арқылы қара теңізге одан әрі жерорта теңізіне мұхиттарға шыға алады ақтауға келіп түскен жүк темір жол автомобиль жолдары арқылы өз елімізге сібірге шығыс елдеріне тарайды ақтау айлағынан шығатын теңіз жолдарының екеуі иранның солтүстік айлақтарына біреуі бакуға жүк жеткізеді төртінші тапсырма ізденімдік тапсырмадағы жинаған мәліметтеріңнің негізінде қазақстандағы портты қала және ондағы су көліктері деген тақырыпта шағын мәтін жазыңдар сын есімдерді тұлғасына мағынасына құрамына қарай талдаңдар қазақстандағы портты қала және ондағы су көліктері қазақстандағы портты қала ақтау қаласы портта көптеген жүк көліктері автомобильдердің түрлері бар жүк номенклатурасы мұнай металл астық және теміржол паромдарымен тасымалданатын жүктер де бар бесінші тапсырма Әлемді кемемен аралап қай мемлекеттерге қай қалаларға барғыларың келеді сол елге барғанда қажет болатын бес сөзді ұсыныңдар олардың орыс және ағылшын тіліндегі баламаларын жазыңдар яғни американың нью йорк қаласына барғым келеді ол елде қажет болатын сөздер сәлем привет хелло, кешіріңіз простите эксузе, ми мен қазақпын я қазақ. Айым қазақ. көмектесіңізші помогите пл плазе өтініш прошу плазе яғни осы сөздерді пайдалануға болады алтыншы мақал мәтел тұрақты тіркес жұмбақтар қатарын толықтырыңдар мақал мәтелдер екі кеменің құйрығын ұстаған суға кетеді тұрақты тіркес салы суға кету жұмбақ жүрсе ізі жоқ сойса қаны жоқ мақал мәтелдер екі кеменің құйрығын ұстаған суға кетеді судың да сұрауы бар ағын су арнасын табады келесі тұрақты тіркестер салы суға кету сіркесі су көтермеу су сепкендей басылу жұмбақтар жүрсе ізі жоқ сойса қаны жоқ сылқ сылқ етеді аяғы жоқ жүреді жылт жылт етеді жылғалардан өтеді балалар менің сабағым сіздерге ұнады деп ойлаймын олай болса каналыма тіркеліп лайк басып қойыңыздар егер де мен сияқты ютубтан табыс табамын десеңіздер описаниядағы номерге хабарласып ютуб даму курсыма қатысыңыз ол жерде ютубты нөлден бастап үйреніп монетизация табыс тапқанға шейін бірге боламын